Қытай ғалымдары алғаш рет H7N9 вирусына қарсы вакцина жасап шығарды. Тұмауды зерттеумен айналысатын жергілікті ұлттық орталықтың өкілдерін мәлімдегендей, бұл вакцина құс тұмауының тарауын бақылауға алуға мүмкіндік береді. Әуелде дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының сарапшылары H7N9-ды тұмаудың өзге штамдарымен салыстырған. Сөйтіп, бұл дерт басқаларға қарағанда тезірек тарап, мутацияға оңай ұшырайтын болып шықты. Айта кетсек, Қытайда жарты жылдың ішінде осы ауруды 130 адам жұқтырған. Олардың 40-ы көз жұмды.